Ассалаумағалейкум көрермендер, қазір мен бізді әрине көріп тұрғаныңыздай Наруто Шиппуден Ультимата Ниндзя, то есть Ультимата Ниндзя Heroes бет ұмытқан, қазір көрсетеді өзі. Бүгін біз топовый ойынмен ойнайтын боламыз. Так, міне импакт, то есть более жақсы. Так, енді бүгін біз осы неде біз көрсеттік, нені мен бітіріп тастадым ойынды. Бүгін біз мен топовый игра дедім ғой. Міне бүгін біз телефонды ойнап үйреніп қалдық. Давай Пеймен төбелесейік. Пеймен жері дейді. Конаши. Кім оны неғып төбелесеміз? Мен Пейнді аламын дейтіңіздер. Ол басқа біреу болсын. Мен Акацукидағы да Итачи болсын. Менде Пейн. Досым Итачи. Блин, Хината, мен Наруто өте қиын персонаж екеуі де. Ну енді Нарутоны айта аламын мен қиын деп. Ой. Резко. Секай ни тани тен нара тенсей. Секай ни тани тен нара тенсей. Защита. А, да. О, тимей қалдым мен оның несіне. О, тиді. Секай ни тани тен нара тенсей. Біз хард ойнап жатырмыз, сондықтан олардың ульта қоса алатыны. Блин, бұл смело сындырады мені енді. Да, дурак.